Бұлтыр наурыз айынан бері соттан тұз банкроттық рәсімге 102 мүн өтініш түскен 13 мүн азамат банкрот деп танылған 27 миллиард теңгеден астам қарыз кешірілген мұны қаржы министрлігі мәліметті. халықтың шамадан тыс несе алып қарызға бату мәселесін шешу үшін арнайы заң бұлтыр қабылданды заңда қарыз түрі және қарыз сомасы бойынша үш рәсім қарастырылған олар соттан тыс банкроттық төлем қабілетін қалпына келтіру және сот банкроттығы банкроттық рәсім бойынша жаңа қолдау жүйесі іске қосылды азаматтар талап онлайн бақылай алады ол жүйе бойынша әр арызданушы өзінің құжаты өзінің арызы қай жерде қай жерде қаралуда егер де қайтарылатын болса қандай негіздемелер бар барлық мемлекеттік органдардың қорытындысы бойынша көріп таныса алады